14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі қазақ біздің бағдарламасында біз сіздерге қарапайым сылақпен әдемі, көркем, мрамор үлгісіндегі қабырғаны қалай жасауға болатынын көрсетеміз. Және өз қолымен жасап үйретеміз. Енді бізге қандай заттар керек? Таныстырып өтейін. Осындай немесе темір шпатил болса, және кішкене ыңғайлы шпатил керек. Сосын, өзіңізге қандай түс ұнайды, сол түс таңдайсыз. Мысалы, мына жерде күлгін және қоңыр түс бар, және ақ түс болады. Осы түстермен араластырып, мрамырды келтіреміз, Алла қаласа. Және шелек, сосын қарапайым сылақ. Міне, осыларды пайдалана отырып, Алла қаласа, дәл осы кішкене қабырғамызға сіздерге жасап көрсетеміз. Олай болса, біз бастаймыз, сіздер мұқият болыңыздар. Біз өзімізге керекті сылағымызды дайындап алдық. Бүгінгі біздің жасайын деп отырғанымыз қарапайым сылақтың өзімен мрамордың пішінін, яғни мрамор сияқты бізге көркемдік сыйлайтын үлгідегі сылақты жасауды үйретпекпіз. Енді оны көбінесе венецианка дейтін майда майлы сылақ бар, жылтыр. Сол сылақпен жасаған абзал, ол өте сапалы шығады және жылтыр, тегіз, кәдімгі мрамордың нағыз өзі сияқты болып көрінетін тамаша сылақ шығады. Ал енді біз жасалу технологиясын көрсету мақсатында біз венецианканың орнына қарапайым сылақты қолданамыз. Ең бастысы сіздер қалай араластыру керек, қалай жасау керек, соны біліп алсаңыздар, ол сылақтың өзімен де жасап кете аласыздар. Біздің негізгі басты мақсатымыз сіздерге жасалу тәсілін үйрету. Сондықтан да дәл осындай кішкене үлгіні алдық, бұл жерге жасап көрсетеміз. Енді ең бірінші біздің мына бор қағазымыздың артқы бетін пайдаланып отырмыз. Бір құры кәдімгі глатпен сылап алайық, тегістеп. Ол кепкеннен кейін барып, жаңа сән сылағымызды жасаймыз. Бисмилла. Үйіңіздің қабырғасын дәл осылай сылап алғаннан кейін жаздың күні 6-12 сағатта кебет. Ал қыста немесе осындай күн суық салқын кездерде 24 сағат, яғни бір күнге қоятын болсаңыз, бұл жақсы кебет. Кепкеннен кейін барып, бұның үстіне грунтовка дейтін сұйықтық бар. Сол сұйықтықты жағып, одан кейін өзіңіздің қалаған декоративті, яғни сәнді сылағыңызды салуға болады. Енді біз бұның кепкенін сәл күтеміз, одан кейін барып, мрамор сияқты сылағымызды жасап көрсетеміз. Біздің бірінші қабат сылаған сылағымыз кепті, дайын. Енді оның үстінен өзімізге керекті мрамордың өрнегін салсақ әбден болады. Енді бастаймыз. Ол үшін бізге үш түрлі түстегі сылақ қажет. Оны біз арнайы колердің көмегімен жасап алдық. Біріншісі ақ, екіншісі қоңыр, үшіншісі сия түстес. Міне осы үш түстің көмегімен Алла қаласа дәл осы қабырғамызға өзімізге керекті өрнекті саламыз. Ал бисмилла бастайық. Әркімге әртүрлі түстер ұнайды, немесе қолда бар түспен салуға да болады. Көбінесе қоңыр түсті пайдаланады және қара көк түсті пайдаланады және сары түсті пайдаланып жатады. Мен енді өзімше қызық болсын деп осы үш түсті пайдаланып отырмын. Көреміз қалай шығатынын өздеріңізбен. Енді ең бірінші маған керегі ақ түс. Ол үшін мынандай кішкене шпателмен
ақ түсті былай жағып аламыз. Былай жағып аламыз. Одан кейін бізге керегі қоңыр түс. Қоңыр түстен былай былай жағамыз. Және мынандай күлгін түс. Осы күлгін түстен мына жаққа былай жағамын. Жағып болғаннан кейін бұны былай алып қараңыздар не. Былай алып не. Былай бір араластырып алам. Екінші жағын алып былай бір араластырып алам. Міне. Біз енді осы шетінен бастаймыз. Алла қаласа дәл осылай қарай түсіреміз. Бисмилла. Үш түрлі түсті араластырып алғаннан кейін шпателіңізбен бірнеше рет аударып араластырасыз. Одан кейін барып жоғарғы бұрышынан төмен қарай, яғни көлденеңінен қиғаштап тартасыз. Әр қилы тартасыз да ирек-ирек өрнек саласыз. Міне осылай жалғастыра бересіз. Ең соңында тағы да кішкене щеткамен түсті бояуды қанықтап жасап алғаннан кейін қылқаламмен ақырындап өзіңізге ыңғайыңызға қарай жұқалап сызып аласыз оюын. Яғни сызығын қанық қылып, одан кейін барып оның үстін шпательмен ұқалап сүйкейтін болсаңыз, ол жылтырап, түс бір-біріне үйлеседі. Ол кезде міне дәл осы қабырғадағы суреттегідей өрнек түседі. Бұл енді қоңыры басым, күлгін түсі басым, ақшылы аз мрамордың түріне ұқсады. Әсіресе бұны асханаға және кіреберіс бөлмеге, сондай-ақ терезенің, есіктің бұрыштарына, қабырғаларына жақса өте тиімді болады. Себебі бұл венецианка деп аталатын сылақтың түрімен жасалатындықтан ол өте берік, өте ұзаққа шыдамды. Ал енді біз қарапайым сылақтың түрімен жасауды көрсеттік, бұны менде жасауға болады екен. Және бұны жылтырату үшін арнайы лагы бар, блеск деп аталады орысшасында, ал енді қазақшасында жылтыр лак. Сол лактың көмегімен ол полировка деп атаймыз ғой, бір сөзбен айтқанда солай жасауға болады. Егер осы қабырғаның үстінде сол полировканы, яғни жылтыр лакпен, губкамен сипап және шпательдің көмегімен сипайтын болсаңыз, бұл жылтыр қалыпқа келеді. Одан кейін оның үстіне май тамса да, су тисе де ешқандай бүлінбейді. Міне, құрметті телекөрермендер, бүгінгі бағдарламамызда дәл осындай мрамордың үлгісіндегі сылақты жасауды үйреттік, көрсеттік. Біздің қолдан келген дүние сіздің де қолыңыздан келері анық. Үйіңіздің салтанатты болып тұрғаны ол көңілге қуаныш сыйлайтыны анық. Сондықтан өз үйіңізді өз қолыңызбен жасасаңыз, әрине ол ыстық болары сөзсіз. Келесі бағдарламамызда жүздескенше аман сау болыңыздар.